ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа баракату біздің пайғамбарымызға берілген мұғжизаларға келсек олардың ең үлкені құран бұл құран аяттары аса көркем ақындық шешендік тәсілдермен келтірген сонымен қатар пайғамбарымызға саллаллаху алейхи уассаламға пайғамбарлық жауапкершілік жүктелген кезде араб жеріндегі шешендік ақындық өте жоғары деңгейде еді қашан бұл құран аяттары адамдарға оқылып ашыққа шығарылған кезде адамдардың айтып жүрген өлең шумақтары құран аяттарымен теңесуге дәрменсіз болып қалды арабтарда имри ул қас деген ақындардың ақыны бар еді бұның жазған өлеңдері қағбаның ішінде ілініп тұратын қашанда әбу бәкір радиаллаху әнху кәусар сүресін жаздырып қағбаның ішіне ілдіріп қойғанда имриул қаистың қарындасы келіп көріп оның ағасының жазғаныменен каусар сүрелісін салыстырып бұл екеуінің тіпті салыстыруға келмейді деп өзінің ағасының жазғанын сол жерде жыртып алып тастады Қорта айтқанда бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға берілген құранның таңғажайып болған қыры мен сырлары өте көп алла тағала бұл құранмен өмір сүруді баршамызға нәсіп етсін